Көркөм мінез құлық. Расында сен сондай тамаша мінезге иесің. Қалам сүресі 4-ші аят. Нағыз тақуалар кеңшілікте де таршылықта да Аллах жолында садақа бергендер. Қатты ашуланған кезде де ашуларын жеңе білгендер, сондай-ақ басқаларға кешірімді болғандар. Әли Имран сүресі 134-ші аят. Әнәс, Алла оған разы болсын. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям алақаны дүриядан да, жібектен де жұмсақ болатын. Сондай-ақ оның үстінен аңқыған қош иістей иісті кезіктірмедім. Аллах елшісіне саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл қызмет еттім. Маған бір ретте түх, сенен шаршадым деп көрген емес. Әрі қандай да бір ісіме мін тағып, неге олай істедің, немесе бір істі істемесем, неге бұлай істемедің деп, өмірі бір кейген емес деп айтты. Бухари, Манақиб, 23, Мүслим, Фадаил, 82. Әбу Дәрда, Алла оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, қиямет күні мүміннің таразысында көркөм мінезден ауырбасатын басқа амал болмайды. Расында Аллах тағала бейпіл ауыз дүрекіні жек көрет деп айтты деген. Термизи 1:61. Айша анамыз, Алла оған разы болсын. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям расында мүмін бойындағы көркөм мінез арқылы күндіз ораза ұстап, түнде намаз оқитын адамның дәрежесіне жетет деп айтқанын естідім деген. Әбу Дәуіт, әдәп 7. Әбу Умамма әл-Бәхили, Алла оған разы болсын. Жеткізген хадисте Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям өзінікі дұрыс болса да талас пен тартыстан бас тартқан адамға жұмақтың шетінен зәулім сарай берілетініне кепілмін. Қалжыңдап болса да бір ауыз өтірік айтпаған адамға жұмақтың қақ ортасынан зәулім сарай берілетініне кепілмін. Сондай-ақ мінезі көркөм адамға жұмақтың төрінен зәулім сарай берілетініне кепілмін деп айтты делінген. Әбу Дәуіт, әдәп 7. Жәбір ибн Абдуллах, Алла оған разы болсын. Жеткізген хадисте Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям расында сендердің мен үшін ең ұнамдыларың, әрі қиямет күні маған ең жақын болатындарың, мінез құлқы ең көркөм болғандар. Сондай-ақ мен үшін ең жек көрінішілерің, әрі қиямет күні менен ең алыс болатындарың, аузы көпіріп көп сөйлейтін мылжыңдар, ащы тілді, діл марсыған лепірме мақтаншақтар және басынан сөз асырмайтын, тілі мен жағына сүйенген сөз шөңдер деді. Сонда сахабалар, «Уа, Аллахтың елшісі, сіз атаған алдыңғы екі топқа жататындарды білеміз, ал үшінші топқа кіретіндер кімдер?» деп сұрағанда, Аллах елшісі, саллаллаху алейхи ва саллям, «Олар тәкаппарлар» деп жауап берді делінген. Термизи 1:71.